Одан бөлек сіздерге айтқым келген басқа нәрсе бар. Енді былай тыныш жүрсем де маған әйтеуір бір тыныштық болмай кете ма арасында сондай бірдеңе. Анау адамдар қаяқтан шығып алатындарын білмеймін шыны керекші. Бір шығып өздерінше бірдеңе айтқысы келеді, жертва болғысы келеді. Ер азаматтар, сіздерге айтарым, жертва болмаңыздаршы мүлдем. Сіздерге мүлдем жараспайды ол нәрсе. Әсіресе жалпы былай ғой, енді маған көп сообщение сондай нәрселер жіберіп жатыр да, осылай да осылай, сіз туралы осылай деп жатыр ғой деген сияқты. Мен негізі мен туралы бірдеңе десе, мен оған жауап бергім де келмейді. Бірақ енді мына жерде фактіме семьяма келген кезінде мен нәрсеге жауап беремін, балаларыма қатысты нәрсе болса деген сияқты. Енді бұл жерде бір кісі айтып тұр, что бізге көмектеседі екен, балаларына көмектеседі екен, оказывается. Бірақ мен бірде-бір рет каспиіме бір сол кісіден ақша түскенін соңғы 4 жыл 5 жыл мүлдем көрмегенмін. Және де наоборот менен қарызға ақша сұраған адам кезінде талай рет менен қарыз ақша сұрап сөйтіп жоқ болып кетіп жүрген адамның өзі солай айтқаны мен өзім күлкім келді біріншіден. Және де хабарласып балалар қалай деп сұрамайтын адам солай айтқаны кішкене енді күлкілі болып көрініп тұр әрине. Қараңыздар, сіздерге мен бір сөзбен айта қояйын. Бұл менің семьямда, менің семьям деген мен 2 ұлым және де мен. Аллаға сансыз шүкір, Алланың арқасында одан кейін өзім обеспечивать ету, жаңағындай мектептер болсын, шүкір екеуі де частный мектепке барып жатыр қазір. Екеуінің мектебі, екеуінің киімі, тамағы, осы үйдің квартираның оплатасы, няньканың оплатасы, бүкіл нәрсе менің мойнымда. Және де оған басқа адам себеп болып маған көмектесіп, осынша мына балаға нан аларсың, киім аларсың, тамақ аларсың болса, басқа нәрсеге деген нәрсе болмаған. Және де неге олай өздерін басқаша көрсетіп, мен көмектесем деп айтатынына мен өзім таңқаламын шыны керек. И плюс қыздар, мен сіздерге айтарым, оказывается, ажырасқаннан кейін алиментке бермей күтіп жүрудің ешқандай да бір керек жоқ екен. Оказывается, беріп тастау керек екен алиментке. Сен ол адамды жарайды деп үндемей жайына қойсан, оказывается, ол құтырып өтіріктен сен артынан неше түрлі әңгіме айтуы мүмкін. Мен көмектесем, мен қарай алсам деген сияқты. Сол үшін мен шештім, әдемілеп тұрып алиментке беріп, ақыры саған типа көмектеседі екен, якобы. Шын мәнінде көмектессін ақыры. По закону көмектессін. Әрине, оның өзін көмектесе алса.